Ал Қазақстанда осы жасыл экономиканы қалай дамыту керектігін Астана экономикалық форумы барысында Нобель сыйлығының экономика бойынша лауреаты Рая Квон Чун кеңінен тарқатып айтып бермек. Айтпақша, ол біздің елге осыған дейін де келген болатын. Астана экономикалық форумына бірнеше мәрте қатыстым. Ал өткен жылғы сапары барысында мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесіп, Астанада жерасты қалашығын салуды ұсынған болатын. Сонымен қатар Қазақстанға Моңғолия, Қытай, Корея, Жапония елдері арқылы жел энергиясын экспорттауға кеңес берген болатын.